Армысыздар, келесі жылы әйелдерге арналған Ұмай ипотекалық бағдарламасы қайта іске қосылады. Бұл жолы оның шарттары қандай болады, мұны білген абзал. Ұмай ипотекалық бағдарламасына қатысатындардың табысы ескеріле пайыздық мөлшерлемесе төмендеді ме? Алғашқы жарнасы қанша? Бүгін осы тақырып туралы айтамыз. Ұмай ипотекалық бағдарламасы осыдан 3 жыл бұрын жүзеге аса бастаған еді. Жобаны Азия Даму Банкі қаржыландырған. 2021 жылы 8,4 миллиард теңге бөлініп, 954 әйел несие рәсімдеген еді. Ал 2022 жылы қаржыландыру көлемі 2 есе ұлғайып, 1200-ге жуық нәзік жанды баспаналы болды. 2023 жылы бағдарламаға бөлінген қаражат көлемі тағы өсті. Ол кезде үйлі болғандар саны 1300-ге таяды. Бұрын басымдық ірі қалаларға берілген. Астанадан, Алматыдан, Ақтау және Атыраудан үй аламын деушілерге жағдай жасалды. Кейін ауыл аймақта тұратын келіншектер де жобаға қатысуға мүмкіндік алды. Қыз-келіншектер арасында танымал болған бағдарлама биыл тоқтап қалған еді. Бірақ келесі жылы жалғасатын болды. Жаңа ипотекалық кезеңнің шарттары әлі нақтыланбады. Алайда бұрынғы параметрлерге ұқсас болады деген болжам бар. Несие мөлшерлемесі 14,4%. Бастапқы жарна 20%. Қарыздың ең жоғарғы сомасы 30 миллион теңге. Қарыз алу мерзімі 6 айдан 25 жылға дейін. Маңызды шарт отбасы банкінде арнайы депозитке ең төмен дегенде 20% бастапқы салым салу. Бұл бағдарламаға қатысуға ынталандырып қана қоймайды. Сонымен қатар қатысушының қосымша сияқы жинақтауына мүмкіндік береді. Әсіресе олар конкурстық іріктеуді сәтті аяқтаса. Қолайлы шарттарды алу мүмкіндігін арттыру үшін 2024 жылдан бастап ол нәтижеге мән беріп, бүгіннен бастап отбасыда депозит ашып, осы ақшамызды жинақтауды ұсынылады. Салымдағы соманы ұлғайту үшін отбасы банктегі шотқа аударуға болатын артық зейнетақы қорларын пайдалануға болады. Туыстары да осы мақсаттарда NPF отбасы.кз платформасын пайдалана отырып қаржылай үлес қосалады. Бұл бағдарламаға қатысушылардың мүмкіндіктерін одан әрі кеңейтеді. Бұған дейін жобаға қатысушылардың табысы 640 мың теңгеден аспауы тиіс еді. Енді оны 900 мың теңгеге дейін ұлғайтып отыр. Яғни кірісі 900 мың теңгеден аспайтын әйелдер ипотекалық бағдарламаға қатысып бағын сынап көре алады. Бұл бағдарламаға енгізіліп отырған жаңашылдықтың бірі. Ай сайынғы табыс шегі 640 мың теңгеден 960 мың теңгеге дейін көтерілді. Осылайша бағдарлама көбірек адамдарға қатысуына мүмкіндік беріліп отыр, қол жетімділігі артып отыр. Сонымен қатар қатысушылардың тіркеуге немесе басқа аймақтық шектеулерге қарамастан бірінші немесе екінші нарықтағы үйлерді таңдауына еркіндік берілді. Астана, Алматы, Ақтау және Атырау қалаларында берілген өтініштер санына ешқандай шектеу қойылмайды. Ескерте кететін жайт, енді бағдарламаға қатысатын нәзік жандылардың оқу орындарынан алатын шәкіртақысы да кіріс көзі ретінде есептеледі. Яғни университетте оқитын қыздар бағдарламаға қатысқысы келсе, ай сайын алатын стипендиясын кіріс көзі ретінде тіркей алады. Заемдар жаңа үйлер мен қайталама нарықтан тұрғын үй сатып алуға мүмкіндік береді. Яғни баспананы міндетті түрде құрылыс компаниясынан алу керек деген талап жоқ. Екінші нарықтағы үйлерді де қарастыра беруге болады. Бұдан бөлек баспананы үлестік қатысу шарты бойынша да алуға болады. Іріктеу кезінде депозиттегі жинақталған сияқының көлемі маңызды рөл атқарады. Қатысушыға ешқандай кезекке тұрудың қажеті жоқ. Ал пәтерді кез келген қаладан немесе ауылдан алуға болады. Отбасы банк қызметкерлері Ұмай бағдарламасына өтініш қабылдау әлі басталған жоқ дейді. Оның мерзімі жыл соңында немесе келесі жылдың басында белгілі болады. Ал оған дейін мамандар жобаға қатысуға ниет танытып жүргендер болса, банктегі депозиттерін толықтыра берсін дейді. Біз айтқан осы мәліметтер кәдеге жарайды деп сенеміз. Бүгінге осы қаржылай, құқықтық және цифрлық сауатты болайық. Әрине бұл үшін бәрін білген абзал, аман болайық.